сәлеметсіздер ме оқушылар кәсіп бақыттың шырағы еңбек ырыстың бұлағы сәбит мұқанов саятшы ораз осы жылқы сөзіне шы жұрнағын қосып айтсақ жылқышы сөзі шықты сабақтың мақсаты аудио мәтіннен үзінді тыңдау тақырып мен идеясын анықтау тұрақты тіркестер мен көркемдегіш құралдарды қолданып ауызша сөйлем құрау бағалау критерийі шығармадан үзінді тыңдайды тақырыбы мен идеясын анықтайды тұрақты тіркестер мен көркемдегіш құралдарды қолданады ауызша сөйлем құрайды кіріспе бөлім ой түрткі қалай ойлайсыңдар жылқы өсіру ісі кәсіпке жата ма бүгінгі қоғамда жылқы өсіру не үшін қажет ойланыңыздар жауаптарыңызға рахмет енді оқушылар сабағымыздың негізгі бөліміне көшейік бірінші тапсырма тыңдалым мәтінді мұқият тыңдаңыздар бұл менің тебіндегі жылқыны бірінші көруім жылқы деген жануар мал атаулының ішіндегі ең қайратысы. өте бір түтеген боран соғып кетпесе ызғарлы суықтарда желге маңдайын бере қарсы қарап қар тебеді жылқыларда аналық мерім барын сол кезде байқайсың соңынан құлыны тайы ерген мама биелер қар тепкенде әуелі өзі оттамай балаларына шөп ашып береді олар біраз қау жаулап алғаннан кейін ғана өзі оттауға кірседі мың жарымға жақын жылқының тұяғы жер шыдата ма қос тіккен төңіректің оты әп сәтте бітеді сол кезде тебін аудару деген басталады ол жылқыны тың жерге көшіру деген сөз жылқының тыңға көшуі оңайлыққа түспейді бет алған жақта ойпан кездесіп қар қалыңдап кетсе жылқы беттемей тұрып алады ондай кезде қалың жылқына бастай жөнелетін көсемдері болады бұлайша бастауға аса бір қарулы айғырлар мен биелер ғана түседі көсемсіген бір жылқы қалыңға түсе жөнелгенде оның артынан тізбектелген жылқылар шыбыра бастайды тебін осылай аударылады оқушылар тыңдалған мәтін бойынша шығарманың тақырыбы мен идеясын анықтап кесте түрінде ұсыныңыздар тапсырма орындау барысында бағалау мен дескрипторға назар аударыңыз бағалау критерийі шығармадан үзінді тыңдайды тақырыбы мен идеясын анықтайды дескриптор шығарма үзіндісін тыңдап тақырыбы мен идеясын анықтай алады екінші тапсырма айтылым жылқы малына байланысты айтылған тұрақты тіркестер мен көркемдегіш құралдарды қолданып сөйлем құраңдар бағалау критерийі тұрақты тіркестер мен көркемдегіш құралдарды қолданады ауызша сөйлем құрайды дескриптор тұрақты тіркестер мен көркемдегіш құралдарды қолданып ауызша сөйлем құрай алады оқушылар жауаптарыңызға рахмет! Қортынды бөлім сабағымызды қортындылау мақсатында пирамида бөліктеріне жеті ақпарат жазыңыз үйге тапсырма жылқышы әңгімесі бойынша кластер құру үй тапсырмасын орындау кезінде бағалау критериймен дескрипторларды назарға алыңыз бағалау критерия мәтінді түсініп оқиды кластер құрайды дескриптор мәтінді түсінеді кластер құрады осымен сабағымыз аяқталды сау болыңыздар